Түркістан қаласында құрылыс жұмыстары қарқынды. Қазіргі күнде 103 нысанның құрылысы жүруде. Оның ішінде тұрғын үй, инженерлік инфрақұрылым құрылысы және саябақтар бар. Қала әкімі Рашид Абатұлы құрылыс бөлімі басшысының міндетін уақытша атқарушы Нұрсұлтан Жақсылық пен тұрғын үй қатынастары және тұрғын үй инспекциясы бөлімі басшысы Әзімхан Омаровтың есебін тыңдады. 2021 жылдың 1-ші 90-ында бөлімде атқарылған жұмыстар сараланды. Құрылыс жұмыстарының басым бөлігі Түркістан қаласының әкімшілік іскерлік орталығында жүргізілуде. Атап айтқанда 7-9 және 12 қабатты жалпы саны 82 тұрғын үй құрылысы мемлекеттік бюджет есебінен жүзеге асырылуда. Аталған үйлердің құрылысы аяқталған соң отбасы банк және екінші деңгейлі банктер арқылы берілетін болады. Бұл үйлерде инженерлік желілер, абаттандыру және көгалдандыру жұмыстары қатар жүреді. Қазіргі таңда 7 қабатты 15 үйлердің 9 үйінің қабырғасы көтеріліп, фасад және терезе орнату мен ішкі әлеу жұмыстарын жүргізуде. Қалған үйлердің қабырғасын қалауда. Тұрғын үйлер ағымдағы жылдың шілде қазан айларында қабылдауына өтетін болады. Тұрғын үйлер отбасылық және екінші деңгейлі банктермен сатып және кезекте тұрған азаматтарға беру жоспарлануда. 9 қабатты 5 тұрғын үй. Мұнда пәтер саны 225 болып табылады. Жобалаушы мекеме инженерлік система жобалаушы жетекшісі болып табылады. 9 қабатты 5 тұрғын үйлер бойынша құрастырмалы бетон қабырғалар 2 үйде аяқталып, 3 үйде 5-6 қабаттарда жүргізілуде. Тұрғын үйлер ағымдағы жылдың қазан айында қабылдаудан өтетін болады. Енді міне қараңыздар, 1274 деп айтып отырсыздар. Уәдемізді тұра аламыз ба жылдың соңына дейін? Тұра алмасақ не істейміз? Мынаны тағы бір рет қараңыз. Тағы да графикті жандос қамырзыл жақсылап қарап, нақты расында үлгеретін болсақ, онда қосымша халыққа ақпарат берейік. Өйткені күтіп отқан азаматтарымыз өте көп, өте маңызды. Ал мынау неге 1200 тегін таралып, 4000 сатылады дегенге мен бұл жерде айта кеткім келіп жатыр. Бұл жаңағы салынып жатқан 80-ден астам үйді үкіметтен біз қарыз ақша алып жатырмыз. Яғни салып, сатып, одан түскен қарысын қайттан жаңа үйлерге салып етті. Жалпы Түркістан қаласында тұрғын үй кезегінде 13025 отбасы тіркеліп тұр. Оның ішінде халықтық әлеуметтік жағынан осал топтағылар, көп балалы отбасылар, мемлекеттік немесе бюджеттік қызметкерлер бірінші қатарда. Сонымен бірге кәмелетке толғанға дейінгі ата-аналарынан айырылған 29 жасқа толмаған жетім балалар мен ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар бар. Азаматтарға үйлердің берілу кезек реттілігі мен көпқабатты үйлердің құрылысы аяқтала үлестіріледі. Орталықтандырылған сервистік өнім базасында тұрғын үй кезегінде тіркеліп тұрған азаматтарды түгендеу барысында 538 азаматтың атына жеке тұрғын үй пайда болып, тұрғын үй кезегінен Қазақстан Республикасы тұрғын үй қатынастары туралы заңының 73-ші бабына сәйкес шығарылды кезектен. Жалпы тұрғын үй кезегінде тіркеліп тұрған 13025 азаматқа түгендеу жұмыстары жүргізілді. 2 жыл болды. Жаз бойы айтып келемін, ана қысқа дайындық бойынша. Осы жол соңғы созыншы, барлық үйдің ана бірінші, екінші микрорайон жақ ең бас. Үйлердің крышасын бәрін қарап шығыңыздар, полный. Сосын 2019-да, 20-да, мына білесіз, Бақытжан Кеңесұлы есіңізде ғой, біз барып подвалдың ішіне түсіп, сенбілік ұйымдастырған, ол пиар емес, негізінде ана қызметкерлеріңіз өздері жүру керек күні түні астында. Осы бойынша маған келесі апта есеп беріңіз, келесі аптаның соңына орынбасар екеуміз қабылдайық, сөйтіп әр үйдің подвалына кіріп, мынау жай ғана тұрғындардікі деген әңгімені естуші болмайын. Барлығы біздің халық, біздің тұрғын, сондықтан да кіріп, көріп, кемшіліктерін барлығын айтатын боласыз. Келер жұмада есебін қараймын деген шаһар басшысы одан өзге заңсыз салынған немесе заңсыз қоршап алынған нысандарды жер қатынастары бөлімімен бірге анықтау тапсырды. Рашид Абатұлы бөлім басшысына тұрғындардың емін-еркін жүруі және балалардың кедергісіз ойнап қолайлы орта қалыптастыру үшін аталған жұмыстардың маңыздылығын атап өтті. Түркістан қаласынан Кенжехан Дүйсенбі, Нұрғожа Мамилов, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.